Не болған ана бетіңе? Бес қыз жабылып кетті маған. Бес қыз жабылып кетті. Не, сыныптастарыңмен төбелесіп жүрсің ба, не ұрысып? Білмеймін, өздері тиісіп кетті маған. Бетімді ұрып, мынаны көгертіп. Оля, апайларың біле ма? Сен көшеден естіп келдің ба? Иә. Ужас қой ана түрің. Не ана түрің? Масқара ғой. Неме ұрысып жүрсің қыздармен? Сәлем, достар! Бүгін менің каналыма қош келдіңіздер. Айди мен Арайдың каналына қош келдіңіздер. Бізді мама іні туып алып келді. Құттықтап қойсаңыздар болады. Ал мама қазір ініме қолы босамай жатыр. Мен қазір өзім влогты бастап, сіздерге түсірейін деп тұрмын. Ал қазір мен үйге кірейін деп тұрмын. Бетім бүкілі бес қыз, бес достарым жабылып кетті деп айтамын. Қазір енді көрсе, қызық қызық көрсені, көріңіздер. Достар, бізді 100 мыңға жеткізіп тастаңыздар. Тезірек, тезірек. Мамаға қазір пранк жасаймыз. Қазір мен, достар, бетімді бес қыз жабылып кетті, достарым жабылып кетті деп айтамын. Достар, 100 мың подписчикке жеткізіп тастаңыздаршы, пожалуйста. Уже аз-ақ қалды, сіздерге тілек істеймін. Қазір мен үйге кірейін деп тұрмын, достар. Саптырма өзі. Қазір мен үйге кіріп, мама пранк жасаймын. Маманың реакциясын көреміз. Тезірек болыңыздар. Тіркеліп кетіңіздерші. Кіріп жатырмын, жүріңіздер. Ой, мына жақта жүр екен, достар, тыныш. Ал, достар, мен келе жатырмын. О, қара, келдің ба сабақтан? Иә, сабақтан келдім. Не болды, телефон ұстап отырсың? Ей, түсірші бетіңді. Не болған ана бетіңе? Бес қыз жабылып кетті маған. Бес қыз жабылып кетті. Не, сыныптастарыңмен төбелесіп жүрсің ба, не ұрысып? Білмеймін, өздері тиісіп кетті маған. Бетімді ұрып, мынаны көгертіп. Оля, апайларың біле ма? Сен көшеден естіп келдің ба? Иә. Ужас қой ана түрің. Не ана түрің? Масқара ғой. Неме ұрысып жүрсің қыздармен? Ой, бес қыз жабылып. Оля, не болған ана түрің бәріне? Немеге жабылып ұрысып жүрсіңдер олармен? Білмеймін. М? Апай білмеді. Апайға айтпай істегенбіз ғой. Апай ұрысып. Мына жерлерің бәрі ауырып жатқан жоқ па? Ауырып жатырсың. Ужас қой мынау. Кім ол, қандай қыздар? Сыныптағы қыздарың ба? Иә, бес қыз жабылды. Өзім бір өзім. Не, сонша өйстіп те адам ұра ма, не, бір біріңмен? Жұдырықпен ұрды ғой. Жабылып. Неге табаласып, неменеге ұрыстыңдар онда? Білмеймін. Бұл неме, әшейінен әшейін ұрыса бересіңдер ма, не? Ужас, кім ол, қай қыздар? Маған Мына жақтағы көшедегі қыздар. Мен ана апайларым, апайыңның телефонын берші маған, мен қазір апайыңа звондайын. Бопты. Мына қыздардың бәрін жанын шығару мақма. Мхм. Қазір маған тез тез тауып бер телефонның номерін, сөйтіп хабарласып, ол қыздарды біліп алайын. Бопты, мам. Бар енді, бар, киіміңді ауыстыр. Не ана түрің? Қазір маған телефонын тауып берші, мен звондайын, хабарласып, апайыңмен сөйлесемін, қыздардың номерлерін бәрін алайын. Мен мына баламен шыға алмай жатырмын ғой. Ужас қой мына түрің. Ля, достар, қазір мама апайға звондайын деп жатыр. Қазір мен қорқып жатырмын. Өлә, мен қазір не істеймін, достар? Соншама түрім қорқынышты ма, не, достар, не? Өлә. Достар, мен қазір киімімді ауыстырмадым. Ал, достар, қазір а? Қазір, достар, білейін деп қалды. Ебать, мен қазір ұрыс беретін шығар маған. Достар, қазір көрейікші, апайға звондап жатыр ма екен. Достар, мен қазір басқа номер берейін деп жатырмын. Мама қазір қоймай жатыр. Мен қазір өтірік номер берейін деп жатырмын. Не қылдың? Міне. Немене, құрып кетті? Осы ма точно? Иә. Бармайды ғой гудок мына номерге. Ой, осы сол. Өтірік емес па мына номер? Шын ба? Жоқ. Шын. Бармай тұр ғой вообще. Ай, көрсін, сіз басқа номерге ауыстырып тастаңыз. Сіз шын. Ля, алмайды дей ма? Енді қате тердіңіз деп отыр ғой. Қазір мынаны кімге тастап кет? Жүр, кеттік екеуміз, бәрі нелердің үйіне, қыздардың үйіне барайық, сол ұрысқан қыздардың үйіне, ұрған қыздардың үйіне. Ту, Арайна, қайта қайта звондадым мына номерге, вообще алмайды мынау ше. Жүр, кеттік онда, ана бес қыздың үйіне барайық. Өлә, мама, сол бес қыздың үйіне барамыз ба? Қойшы, ұят қой. Оля, сонда сен де, сені олар ұрғанда ұят емес, біз үйіне барған ұят па? Иә, ұят қой. Оля, ана түріңді көрсей сен, оля, атаңа, апаңа, папаңа не деп айтамыз? Жүр, кеттік енді, апайыңмен де сөйлесе алмадым. Жүр, ана бес қыздың үйіне барып келейік енді. Міне, қазір мына киімдердің бәрін ауыстырайын, атаң мен апаң, папаң келмей тұрған кезде. Ол, кеттік, жүр. Бол, ана бес қыздың үйіне барып келейік. Ей, мама, тоқта. М? Бұл сізге пранк. Пранк? Иә? Мына бетімдегі скотч сіздің боянатын заттарыңыз ғой. Оля, бағанадан бері сонда менің жүрегімді ауыртып қорқытып. Иә? Мынаның бәрі өтірік па сонда? Иә. Мама, сіз білмедіңіз ба, не? Мен біліп қалады ау деп ойладым ба? Оля, бағанадан бері сонда осыны мені алдап жатсың ба өйстіп? Иә. Менің жүрегімді ауыртып, еще мына бала жылап. Уа, достар, қарасаңыздар, ана номерің де өтірік па сонда? Иә. Өтірік қой. Оля, Арай, сенен бұндай күткен жоқпын ғой. А, Ал, достар, мама пранк өтті. Шынымен сеніп қалдым ғой, оля. Қарасаңыздар, достар, шынымен сендіріп боянып екен ғой еще. Сәл болмағанда ана бес қыздың үйіне барайын деп қалды, қара, иә. Мен шынымен сендім, оля, мынау шынымен бес қызбен төбелесіп келді ма сабақтан деп жүрегім ауырып кетті ғой. Арайдан бұндай күткен жоқпын, достар. Ал, достар, бүгінгі біздің видеомыз ұнаса, Ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Қоңыраушаны басып кетіңіздер. Иә, достар, біздің Арайдың еңбегін бағалап кетіңіздер енді. Арай өзі бірінші рет бүгін маған видео түсіріп, пранк түсірді ғой каналына. Еңбектенді бүгін, иә, Арай, иә? Иә. Молодец, сені ондай күткен жоқпын мен. Ал, достар, сау Сау болыңыздар. Пока-пока.